Ал Шығыс Қазақстан облысында азық-түліктің бағасы аспандап тұр. Өңірдің өзінде өсіріліп өңделетін сұйық майдың 1 литрі 1000 теңгеге таяған. Сондықтан тұрақтандыру қорына жиналатын өнімнің көлемі көбейтіліп жатыр. Бұл Өскемен мен Семейдегі кейбір өнімнің бағасын нарықтағыдан 40%-ке дейін арзандатуға сеп болады. Алайда Риддер, Шеманайха, Алтай сияқты шағын қалалардағы бағаға әсер етпейді. Неге? Тілші сабақтайды. Капуста у нас 130, но это в розницу. Оптом она 110. Морковка 180, оптом она 160. Картофель 130, оптом он 110. Бұл Риддердегі базарлардағы көкөністің бағасы Өскеменнен 130 шақырым жердегі қала үшін азық-түлік бағасының өсуіне тұрғындар таң қалмайтын болған. Ал кәсіпкерлер кез келген тауарды тасымалдау бағасы өте қымбат екенін айтады. Бұл қалада тек биыл картоп 40%-ке қымбаттаған. Ну, в Өскеменогорске, допустим, на фрукты, овощи там. Өскеменде бізге қарағанда жеміс-жидек пен көкөністің бағасы сәл арзандау. Өйткені бағаның бәрі тасымалға тәуелді. Слава богу, я не покупаю, свои есть. А молочка дорогая. Риддер әкімдігі қалада тұрақтандыру қорын құрып, әлеуметтік дүкендер желісін ашуға асықпай отыр. Тек азық-түлік пен көкөніс және жеміс-жидек саудалайтын кәсіпкерлерге жер телімдерін тегін беруге шешім қабылдаған. Тек сол арқылы ғана бағаны бақыламақ. Ну, мы с акиматом заключили. Біз әкімдікпен меморандум жасадық, бізге жер беретін болды. Соған сәйкес біз кейбір тауарларды әлеуметтік бағамен сатамыз. Біз бүгінге дейін 70 меморандум жасадық. Дүкен иелері күнделікті дастарханға қажет азық-түліктерге көп баға қоспауға келісіп отыр. Көп дегенде 10-15% шамасында ғана қосуға келісті. Өңірлік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы да Риддер мен Алтай қаласында тұрақтандыру қорының филиалдарын ашуды енді қарастырмақ. На основе меморандумов подготовили. Бүгінге дейін жасалған меморандумдар негізінде Өскемен және Семей бойынша қосымша 20 сауда орны дайындалды. Жалпы биыл әлеуметтік дүкендер желісін 85-ке дейін жеткіземіз. Ал моно қалаларда бағаны бақылауға аламыз. Егер тұрақтандыру қорынан тауар алып, саудалайтын кәсіпкерлер болса, біз өнімді ұсынуға дайынбыз. Былтыр көктемде сәуір айында тұрақтандыру қорындағы картоп жоспарлаған мерзімнен бұрын бітіп қалған, ал 40 қабаттың жартысы қоймада бұзылып кеткен. Сондықтан биыл картоптың көлемін көбейтіп, 40 қабатты азайтуды жоспарлап отыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.